Тарих ағай. Сәлем, сәлем, достар. Бүгінгі тақырып Қазақстан шекарасы және Әлімхан Ермековтің ерлігі жайлы болмақ. 1920 жылы 9 бен 17 тамыз аралығында бүкіл ресейлік орталық атқару комитетінің мәжіліс залында Қазақ СССР-нің шекарасын нақтылау туралы баяндам өтеді. Жиынға Қазақ СССР-нің атынан 15 адам қатысады. Олар Әлихан Бөкейханов, Әлібек Жангелдин, Әлімхан Ермеков және тағы басқалары. Әлімхан Ермеков мемлекет және қоғам қайраткері, Алашорда үкіметінің мүшесі, математикадан тұңғыш қазақ профессоры. Лениннің пікіріменен, соғысының басшылығыменен мен баяндама жасадым. Біздің Семейдің, Ақмоланың сол Қазақстанға өруі туралы. Ол уақытта Қазақстан автономиясы жасалмаған уақыт. Мен өзім оқушымын Лениннің алдында мен баяндама жасадым. Әлімхан Ермековтің талабы бойынша бұрынғы қазақ жерлерін елеп келген жерлері бар ғой, соларды өздеріне қайтаруларын сұрайды. Жолдас Ленин, біздің Әлихан Бөкейханов бастаған делегация қазақтардың бұрын еленіп келген жерлері өздеріне қайтарылуын және де жергілікті қазақ пен отырықшылданған орыс тұрғындары қашан орнығып біткенше Ресейден қоныс аударуды тоқтатуын талап етеміз. Ендеше ойлану керек. Тағы да қосымша айталыңыз бар ма? Әлімхан Ермеков орайлы сәтті жақсы пайдаланып, Жолдас Ленин, Қазақ Республикасының территориясына Каспий теңізінің солтүстік жағалауынан Астрахан губерниясына дейін Қазақстан территориясына қайтарылуы тиімді екен деп санаймыз. Ермековтің бұл сөзінен кейін орталық комитеттің басшылары ашуланады. Брюханов, Кристинский, Сафаровтар: «Қазір Ресейде аштық қабылданып тұр. Атыраудың балығы астанамыз Мәскеуге, Петроградқа қажетті азық-түлік. Сондықтан бұл алқапты Ресейдің территориясында қалдыру керек». Отырыстың басында отырған Ленин Астрахан губерниялық атқару комитетінің төрағасына қарап тұрып: «Жағалауда қазақ ұлыс тұлғындарының сан жағынан әлақатынасын қандай? Жағалауда қанша қазақ, қанша ұлыс бар деп отырғаным жоқ. Осы өңілді тұрғындарының қайсысы басым деп сұрап тұрмын ғой». Осы кезде Астрахан губерниясының председателі орнынан атып тұрып: «Қазақтар басым секілді. Қай халық басым, соған берілсін» деп ауызша шешім шығарылады. Осы шешімге және де тағы басқа шешімдерге Ленинді әділеттің жаршысы немесе қазақ халқын жойып жіберуге шақ қалдырған саяси жүйені әкелуші деп айтатындарға сұрақ: сіздің ойыңызша қайсысы дұрыс? Астына жазып кетіңіз. 26 тамыз күні Владимир Ильич Ленин Қазақ СССР-ін құру жайлы декретке қол қояды. Осындай талас тартысты мәжілістен соң қазіргі Атырау өңірі Қазақстанның құрамына мәңгілік қосылады. Атыраулықтар Әлімхан Ермековке рахмет айтсаңдаршы. Бүгінгі Қазақстан территориясының тұтастығы 30-ға толмаған Әлімхан Ермековтің тарихи ерлігінің арқасында сақталып қалды. Достар, достар! Әдеттегідей тарих ағайдан лайфхак сендерге. Компьютер ойын сүйіп ойнайтындар үшін жақсы жаңалық. Олар ойын барысында миын жаттықтырады екен. Қалай дейсіздер ғой? Зияткерлік немесе логикалық ойындар ойнау барысында ойыншы жоспар құрып алға стратегия қояды. Сол арқылы миының белсенділігі сақталып тұрады екен. Достар, достар, бүгінгі тақырып аяқталды. Егер тақырып ұнап жатса, лайк басып астына ойларыңызды жазып кетіңіздер. Ал егер де тақырып туралы толығырақ оқыларыңыз келсе, e-history.site-на кіріп оқи отырыңыздар. Тарих ағай.